Бүгін Астанаға есеп беруге келген Батыс Қазақстан облысының әкімі Нұрлан Ноғаев істі болып түрмеге қамалып жатқан өзге әкімдердің кебін кимейтініне 100% кепілдік бере алмады. Облыс басшысы ертеңімнің не боларын тек бір Құдай ғана біледі деп болжады. Тіпті Нұрлан Ноғаев жәрменкеде ішімдік ішіп тұрған суретке түсіріп алған журналистерге ренішін де білдірмеді. Я, например, не знаю ни акима, никого, поэтому мне нечего сказать. Батыс жұрты танымайтын ақпарат құралдары арасында жабық әкім атанып, қағаз бейнесі қалан аралаған Нұрлан Ноғаев бүгін Астанаға келіп, ағынан жарылғандай болды. Өзге әріптестері сияқты шүлдірлемей, баяндамасын бастан аяқ қазақ тілінде жасаған облыс басшысы біраз істер тындырған сияқты. Мәселен, өңірдегі президенттен сүйінші сұрап көрсеткен май зауыты 5 жылдан бері тоқтап тұрған еді. Май өндірмек түгілі техникасыз қаңырап тұрған өндіріс орнына Ноғаев басқа бір инвестор тауыпты. 800 миллионның үстінде модернизация жұмыстарын жүргізеді. Соның нәтижесінде біз май зауытының жоспарлаған қуатына шығуға мүмкіншілік аламыз. Алайда облыс әкімі Астанаға мақтанып таныстырған миллиардтаған қаржы жұмсалған өзге жобалардың тағдыры туралы нақты ештеңе айтпады. Ал елорданың тілшілері Ноғаевтан рейтингтің соңында жүру себебін, тіпті соңғы уақыттары үстерінен қылмыстық іс қозғалып, түрмеге қамалып жатқан әкімдердің кебін киіп қалудан қорықпайсыз ба деп сұрады. Терең күрсінген облыс басшысы күні ертең не болатынын тек Құдай ғана біледі деп қайырды. От Бога это не зарекайся, да? Поэтому стопроцентную гарантию, как в свое время говорили, дает только Госстрах или как называлась эта организация. Ноғаевтың жәрменкеде стакан ұстап, ащы судан ұрттап тұрған мына сәтінде журналистер жариялаған еді. Қарамағындағылар суретті алып тастауды бұйырып, қорқытқаны да қоғамды шулатқан. Сөйтсе, өлең оқығанды ұнататын өңір басшысы ащы судан анда-санда ұрттап қойғанды да жақсы көреді екен. Мы все живые люди, время от времени в гостях или где-то употребляем спиртное. Я не скрываю, бывает, что выпиваем. Что скрывать? Это жизнь. Бір стакан ащы судан ұрттағаным үшін сонша шулаудан қажеті жоқ деген Нұрлан Ноғаев мырза соңғы уақыттары халқыма бір табан жақындадым дейді. Тіпті Нұрлан Асқарұлына батыстағы 5 бірдей ауыл әкімі мен аудан басшысы орынбасарының сотталуы және соңғы уақыттары бірінің артынан бірі тұтқындалып жатқан әкімдердің істі болуы ащы сабақ болған сыңайлы. Бұдан былай батыстағы бюджеттің талан-таражға түспеуін қатаң қадағалауыма аламын деген уәде беріп кетті. Гүлбану Уаниятқызы, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.